Мұқағали Мақатаев, «Бұлқынып жатыр». Бұлқынып жатыр, келмейді ау құрғыр шамасы. Бұлқынып жатыр, таусылды ау айла шарасы. Сәулемнің менің аяқпен қолын матамай, бостандық берші, бостандық берші, мамасы. Тұмшалап қойдың несіне сонша қаусырып? Шандудан бөлек қалған ба шараң таусылып? Жетпей ме сол да, қойдың ғой мені арқандап. Мамасы, босат, қызыма құрсау түсірме. Мұқағали Мақатаев, «Шыда». Шыда, шыда, шыдай түс, шыда тағы. Шыдамдыны бұл өмір ұнатады. Үміттің құлани құлатаны. Әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме өміріңе. Өмір, өмір болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге. Қайта тұрып, қақың бар жүгіруге. Түсінемін, жаныңның ауырғанын. Шыдадың ғой, шыдай түс дамылдағы. Йогтардың тәсілін қабылдағын, басқасына бас ұрып табынбағын. Шыда, шыда, шыдай түс, тағы шыда. Тау құлатқан тасқынның ағысына. Кір жуытпай, кіршіксіз намысыңа. Қар суға болады.